Ақтау қаласындағы нысандардың 95% жылу маусымына дайын. Биыл облыс орталығында 10 шақырым жылу, су және кәріз құбырлары ауыстырылды. Жылу желілеріндегі күрделі жөндеу жұмыстары да аяқталуға жақын. Биыл 3 шақырым жерге автоматты бақылау жүйесі бар, оқшауланған құбырлар төселді. Бақылау сымдары арқылы оның жұмысы мен бойындағы ақауды дер кезінде анықтауға болады. Жаңа өнім жылуды барынша сақтап тұратын қасиетке де ие. Қала билігі келешекте 6 бірдей шағын аудандағы құбырлардың орнына жаңа технологиямен жасалған өнімдер қолдануды жоспарлап отыр. Жылу құбырларына оған қазіргі таңда жоба жүргізіп отырмыз. Келешекте оларды да толығымен мына заманға сай алдын ала изоляцияланған трубалармен өзгертуге. Маяк қазатын бұрын мекемесімен бірге қалалық жылу құбырларының бәрін гидравликалық тексеруден өткіздік. Жылу маусымы 15 октябрьден басталады. Біз оған дайын тұрмыз қазіргі таңда.